Ассалаумағалейкум, алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Сәтбаев қаласында мемлекеттік бағдарлама бойынша ашылған шаштараздың алғашқы келушісі болды. Индустриалдық инновациялық даму бағдарламасынан қолдау тапқан кәсіпкер бүгінде табысын еселей түсуде. Тамыз айының бірінші жексенбісі көлік қызметкерлері күні. Кәсіби мерекеге орай Сұрыпта ауданындағы темір жолшылардың мәдениет үйінің алдында салтанатты кеш ұйымдастырылды. Дәстүрлі мектепке жол акциясы аясында кәсіпкерлер мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсетті. Білім басқармасының ұйымдастыруымен өткен шараның мақсаты материалдық жағдайы төмен оқушылардың сабақтан қалмауына жол бермеу. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Сәтбаев қаласында мемлекеттік бағдарлама бойынша ашылған шаштараздың алғашқы келушісі болды. Индустриалдық инновациялық даму бағдарламасынан қолдау тапқан кәсіпкер бүгінде табысын еселей түсуде. Сондықтан да мемлекеттік қолдау бағдарламасының жарнамасы да халыққа дұрыс жетуі қажет. Ең бастысы ашылған жаңа кәсіпорын халық үшін сұранысқа ие болуы қажет. Сол кезде ғана жаңа өндіріс ошағы біздің аймағымыздың экономикасына кіріс әкелетін болады, дейді өңір басшысы. Мен Сәтбаев қаласындағы жаңадан ашылған шаштараз салонында шашымды алдырттым. Жас қыз өзінің бизнес жобасын дамытып жатыр. Төменгі пайызды несие ала отырып, кепілдемеге кәсібін қойған Сәтбаевтық жастар енді өз бизнестерінің аясын кеңейтуде. Аймақ басшысы шенеуніктерге аталмыш бағдарламаның ақпараты халық арасында дұрыс насихатталуына, кіші және орта бизнесті қолдауда мемлекеттік құрылымдар жұмысының дұрыс қойылуы керектігіне ерекше назар аударатындығын тағы бір қатаң түрде ескертіп өтті. Мелкие, казалось бы, маленькие проекты. Бұл әрине кішкентай ғана жоба. Әйтсе де, дәл осындай жоба кіші және орта бизнесті қолдауға қажетті ақпаратты таратуға көп септігін тигізеді. Индустриалды инновациялық даму және өндіріс басқармасының жетекшісі Төлеген Игенбаевтың айтуы бойынша, былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы жылғы өнім көлемі 1,5 есеге артқан. Аймақтық өнеркәсіптердің даму қарқыны да тұрақты түрде қалыптасқан. 2011 жылдан бастап қазақстандық үлес қоры 20%-дан 67%-ға дейін көтерілген. Мемлекеттік инновациялық индустриалдық даму бағдарламасы арқылы 2010-2014 жылдары аралығында жалпы құны 123 миллиард теңге болатын 58 жоба индустрияландыру картасы енгізіліп жүзеге асырылған. Соның нәтижесінде 4000-нан астам жұмыс орындары да ашылған. Соңғы 5 жылдықтың қорытындысы бойынша облысымыздағы барлық 18 елді мекен индустрияландыру картасына енгізілген. Олардың арасында 12 жоба өндіріс бойынша берілген, ал 13 жоба шетелдік әріптестердің қолдауымен жүзеге асқан. 12 жоба тауарлы экспорттауға арналған. Қорыта айтқанда, жалпы құны 200 миллиард теңге болатын өнім өндірілген. Айта кету керек, өңірімізде Қазақстан-Қытай әріптестік шеңберінде индустрияландыру және қаржы саласы бойынша мақұлданған жобалардың іске асуы үшін белсенді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Атқарылған жұмыстар қорытындысы бойынша 7 компанияны тарту көзделіп отыр, ал оның 4-теуі шетелдік компаниялар болмақ. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыдағы Киевка ауылының жастары жергілікті билік өкілдеріне наразылық танытып отыр. Әсіресе аудандық жарыстарға өз ақшаларына баратын азаматтар әкімдіктен қолдау көрмейміз деп ашулы. Тіпті ауылдағы саусақпен санарлықтай спортшыларға жаттықтыру залы да қарастырылмаған. Керекті спорттық құрал жабдықтарды өз ақшаларын алатын бұл азаматтар жарыстарға да жол ақыны өзіміз көтереміз, дейді. 15 жылдан бері атқарушы биліктен көмек көрмегендер аздай, дайындық өткізетін жерден де қағылып отыр, өткен ауылдағы жалғыз стадион тек балаларға ғана арналған. Біз сонда шопырда жоқ ішінде жүріп жүретін. Анау поле 3 километр күн ыстықта айдап немен жаяу барамыз, әзер таптық. Енді келген кезде бізде доп та жоқ. Доп болмай қойды да ойнағанда. Өзіміз осылай ақша тастап ойнаймыз. А так доп болса болды, ойнаймыз, болмаса біттен жатты, ешкім ештеңе демейді. Ал жастарға шашатын артық спорттық затымыз жоқ деген стадион қызметкерлері жаттықтыру залын анда-санда ғана беретіндерін мойындайды. Тіпті қаржыландыру жастарға емес, тек балаларға ғана қарастырылды, дейді. Спорт бөлімде биылдан ғана ашылды ғой, район акиматта. Енді ол биылдан бастап беріледі, ол кісі алып беруге тиісті. А бізде жаңағы 472 баланың спорт инвентарын біз жаңағы молодежьге шаша алмаймыз. Ал ауыл жастардың мұңын соңына дейін тыңдамай кабинетінен қуып шыққан бұл азамат Нұра ауданы спорт бөлімінің меңгерушісі. Жұмыстарының жақында ғана басталғанын сылтауратқан жетекші, әзірге аудан және облыс жарыстарына қатысатындарды ғана қаржыландырамыз деп ақталды. Бірақ тым құрғанда доп бөлуді сұрап келген спортшыларға бөлім басшысы бұл жолы да жылы қабақ танытпады.
Бірақ жаңадан ашылған бөлім басшысы ауыл жастарына қолдау көрсетеміз дегенге сендірді. Тіпті биыл жарысқа қатысқандарға бюджеттен ақша да қарастырылған. Ал 472 тәрбиеленушісі бар спорттық кешені жөндеу жұмыстары басталғалы бері әзірге балаларды қабылдауды тоқтатыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинск елді мекенінің молодежный мәдениет сарайында мерейтойлық кеш өтті. Салтанатты шара ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты көмір департаментінің Қарағанды жүктеу көлік басқармасының 80 жылдығына орайластырылған. Мерекеге аталмыш басқармада қызмет атқаратындар мен олардың отбасылары, осында еңбек еткен ардагерлер қатысты. Олардың құрметіне тарихтан сыр шертетін бейнеролик көрсетілді. Шара барысында сөз алған Октябрь ауданының әкімі барша еңбеккерлерді айтулы мерекемен құттықтап, жүрек жарды лебізін білдірді. Уважаемые ветераны, құрметті қонақтар, ардагерлер, бұл ұйымда еңбек ететін барша қызметкерлер, сіздерді 80 жылдық мерейтойлық мерекемен құттықтаймын. Сіздердің кәсіби біліктіліктеріңіз бен іске деген адал ниеттеріңіздің арқасында ел экономикасына, оның ішінде көлік құрылымында да едәуір септігі тиді. Мерейтойлық кеште осы салада біршама жылын арнаған, теміржолда табысты еңбек етіп келе жатқан азаматтар қала әкімі мен Октябрь ауданы әкімінің құрмет грамоталарымен марапатталды. Олардың бірі Қарағандылық жол учаскесінің монтері болып қызмет атқарып жүрген Сергей Мартынов. Я поздравляю всех. Барша әріптестерімді осында кәсіби мерекемен құттықтағым келіп отыр. Жол монтері болып қызмет атқарып жүрмін. Бұл салада 30 жылдан артық еңбек етіп келе жатырмын. Ал дәл осы Қарағандылық жол учаскесінде 12 жыл болыпты. Барлығына мықты денсаулық тілеймін. Тарихы сонау 1935 жылдан бастау алатын басқарма теміржол тасымалына мамандандырылған. Тасымалдаудың негізін көмір мен кокстық концентраттар құрайды. Бүгінгі таңда аталмыш басқармада 800-ден астам адам еңбек етеді. Қарағанды көмір басыйының ғана емес, күллі облыстың көне ұйымдарының бірі болып табылатын басқарма бүгінде теміржолдың шамамен 400 километрін қамтамасыз етеді. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Тамыз айының бірінші жексенбісі көлік қызметкерлері күні. Кәсіби мерекеге орай Сұрыптау ауданындағы теміржолшылардың мәдениет үйінің алдында салтанатты кеш ұйымдастырылды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мұнда жиналған халық қарасы қалың, еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін осында. Себебі бұл күн теміржолшы мамандардың мерекесі, яғни ұрпақтан ұрпаққа беріліп келе жатқан көне көзгі кәсіп. Мәдениет үйінің алдына арнайы құрылған сахна. Көлік қызметкерлерінің кәсіби мерекесімен құттықтауға келгендердің қатарында Октябрь ауданының әкімі де бар. Теміржол қызметкерлерінің күніне арнап Ержан Оралұлы ақпейіл тілегін жеткізді. Құрметті қонақтар, ардагерлер, Қазақстан теміржолының еңбекшілері, сіздерді бүгінгі кәсіби мерекемен құттықтаймын. Қажырлы еңбектеріңіз бен ерлік істеріңіз теміржол саласында елеулі орын алады. Бұл біздің Қарағанды аймағының инфрақұрылымын, экономикасын дамытуға үлкен әсер етеді. Көлік саласында қызмет етіп жатқандарға бүгін ерекше ықылас ілтипат көрсетілді. Арнайы медальдар, құрмет грамоталары, шоқ-шоқ гүлдер, бағалы сыйлықтар. Мұның барлығы елеулі еңбек етіп келе жатқандарға табысталды. Осындай марапатқа ие болғандардың бірі Сәрсенбек Семізбаев. Аталмыш кәсіптің қазанын қайнатқалы 40 жылға жуық болған жол шеберіне бүгін инвестициялар және даму министрлігінің арнайы төсбелгісі табысталды. 16 жасымнан бастап істедім, осы темірді сол бірақ жерде 40 жыл жұмыс істедім. Осы бірақ жерде монтер болып орналастым, оның кейін бригадир пути, дорожный мастер. Сол осы уақытқа дейін дорожный мастермін. Бүгінгі біздің мейрамымыз мына теміржол мейрамына құтты болсын. Елімізге құт береке келсін. Елдері сау болсын, халқымыз елдері аман болсын. Қос релістей қос қуанышқа бөленгендерге арнап арнайы мерекелік концерт ұйымдастырылған. Құттықтауға келген өнерпаздардың өнеріне, әншілердің әуезді әніне, мың бұралған бишілердің бейіне тәнті болып жұрт. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Дәстүрлі мектепке жол акциясы аясында кәсіпкерлер мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсетті. Білім басқармасының ұйымдастыруымен өткен шараның мақсаты материалдық жағдайы төмен оқушылардың сабақтан қалмауына жол бермеу. Салтанатты рәсімге облыстық Нұр Отан партиясы кәсіпкерлер құқық қорғаушылар қатысты. Тұрар Шамирбек ағымдағы жылы Нода мектебіне бірінші сыныпқа барады. 8 жастағы балғын тірек аппаратымен жүргенмен арманы үлкен. Өзі адам қасиеттерінің ішіндегі ақылдылықты басты қасиет санайды. Сурет салуға да қызығушылығы ерекше. Денсаулығының жақсарып, өз еркімен жүріп қыдыруды армандайды. Беріліп жатқан сыйлықтарға рахмет айтамын. Бізге жасалып жатқан игіліктердің бәріне алғысым шексіз. Мен жақсы оқып, үлкен ақылды азамат болғым келеді. Үлкен үйде тұрсам деймін. Мектепке жол акциясы аясында биылғы оқу жылына арнап кәсіпкерлер буын тірек ауруы бар 26 балаға жәрдем берді. Нысанқұлов жеке кәсіпкерлігі жыл сайын Майқұдықтағы 8-ші мектепке 10-15 балаға оқу құрал жабдықтарын алып береді екен. Бұл жолы да мүгедек балаларға қол ұшын созуды жөн көріпті. Жыл сайын 10-15 балаға қамқорлық көрсетеміз. Мен бүкіл кәсіпкерлерді осындай акцияға қатысуға шақырамын. Балаларға жүрек жылуын әрқашанда ұсынамыз. Жас ұрпақтың жарқын болашағы бүгінгі азаматтардың мойнында. Қазіргі таңда тағдырымен тайталасып жүрген жандар әр салада қызмет атқаруда. Өнегелі қасиетті көріп өскен балғындар ертеңгі елдің өркендеуіне де үлес қоспақ. Жаңабек Наров, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 2016 жылдан бастап мемлекеттік қызметкерлер жұмысқа жаңа заң бойынша қабылданады. Ал бұрынғы қызметкерлер аттестациядан өтеді. Бүгінде жасалып жатқан заң талаптарына сәйкес кәсіби мамандарды көтермелеу және еңбек өтілі көп мамандарға жоғарғы жалақы төлеу тетіктері қарастырылуда. Жұмысқа жаңадан тұрғандар 3 ай сынақ тапсырып, осы мерзім ішінде машықтанудан өтуі тиіс. Баспасөз конференциясында мәлім болғандай, мемлекеттік қызметке үміткерлер конкурс арқылы сұрыпталады. Үш кезеңнен тұратын байқауда заң ережелері мемлекеттік құзыреттер бойынша тест тапсыру және әңгімелесу, одан кейін өз кәсібі бойынша әңгімелесу тәртібі негізделген. Жас маман 3 ай сынақ мерзімінде бейімделмек. Қажеттілік болса мекеме басшысы қосымша 3 ай қосып беруге құқы бар. Ал жас мамандар бірден басшылыққа алынбай сатылап көтеріледі. Бір өкініштісі шенеуніктерге әлі де мемлекеттік тілді білу міндеттелмей келеді. Бас маман болу керек ең бірінші, одан кейін бір бөлімнің басшысы болу керек, одан кейін басшының орынбасары болу керек. Мемлекеттік тіл бұл жерде жаңағыдай нақты шарт жоқ ондай. Мемлекеттік тілде әр адамның өзінің қалауы бойынша. Сала басшыларының айтуынша, бос орындарға сол мекеме ішінде лайықты маман болса, сырттан адам алынбайды. 2016 жылы кәсіби мамандарды іріктеу мақсатында барлық қызметкерлер аттестациядан өтеді. Сонымен қатар, бірдей лауазымдағы білікті кадрларға жоғарғы жалақы төлен, бонус ретінде сыйақы да қарастырылған. Бөлімше басшылары аймақтық қызмет ауысу барысында және болашақ бағдарламасымен шетелде оқып келгендер баспанамен қамтылуы тиіс. Квазигосударственный сектор дейміз, ол мемлекеттік азаматтық қызметшілерді мемлекеттік қызметке тарту жұмыстары жүретін болады. 15% көлемінде көптеген мемлекеттік қызметшілер азаматтық қызметке немесе коммерческий структураларға кетіп қалған болады. Соларды қайтару мақсатында сол адамдарды қайтадан тарту жұмыстары жүретін болады. Келешекте еліміздің кадрларымен қатар шетелдік менеджерлерді тарту көзделуде. Олар ұлттық комиссияның шешімімен арнайы тексеруден өтіп қызметке қабылданады. Мемлекеттік қызметкерді 3 жылда бір рет біліктілігін арттыру заң жүзінде бекітіледі. Сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейту мақсатында алдағы уақытта тілшілер арасында үздік сюжет, үздік баспасөз және үздік ғаламтор мақалалары бойынша байқау ұйымдастырылмақ. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жұртшылығы жеңімпаздарды қарсы алуда. Нұрби хореографиялық ансамблі Қырғызстанда өткен би байқауынан жүлделі екінші орынмен оралды. Би ұжымының жетекшісі Нұрлан Мұқатаевтың айтуынша бүлдіршіндердің бұл жеңісі үлкен еңбекпен келді. Себебі олардың тобындағы 6 жасар балғындарға өздеріне үлкендермен сайысуға тура келген. Алайда топ бүлдіршіндері өзіміздің мықтылар қатарынан екенімізді дәлелдедік дейді. Жеңіспен оралған жерлестеріміздің қуанышын біздің тілшілеріміз де бөлісіп қайтты. Молодцы!
Теміржол вокзалы бүгін ерекше шулы. Шет елден жүлделі оралғандарды тосып алушылардың қатарында ата-аналарымен бірге туған туыстары да жиналған. Ыстық көл жұртшылығын қайран қалдырған Нұрби тобының 14 мүшесінің жасы 6-да болса, 4-теуі 13-те. Айыр қалпақты қырғыз елінен жүлделі оралған би тобының балғындарының ішіндегі ең кішісі Дина Шарапидинованың айтуы бойынша халықаралық би сайысының салмағы ауыр болған. Алайда біздің тобымыздың биі әділ қазылардың жүрегін жаулай алды, дейді кішкентай биші қыз. Мне очень нравилось в конкурсе. Маған сайыста билеген өте ұнады, бәрі жақсы болады. Мен билеген кезде өзімді бақытты сезінемін. Сондықтан да біз екінші орын алдық. У меня в ансамбле 200 детей. Менің ансамблімде 200-ге тарта бала бар. Олардың барлығы да мені әке деп атайды. Себебі ата-аналарынан қашықта болғандықтан солай атайтын шығар. Нұрби хореографиялық ансамблінің жетекшісі Нұрлан Мұқатаев өзін көпбалалы әке ретінде сезінеді. Талантты әрі дарынды жетекші балғындардың осындай жетістіктерге жету үлкен олжа, дейді. Болашақта бұдан да жоғары биіктерден көргісі келетінін жасырмады. Планы будущее, но у нас болашаққа деген жоспарымыз біздің өте күшті. Келесі жылы тағы да қатысып барлықтарынан басып ұзатын боламыз. Солай ма балалар? Ыстық көл толқындарында халықаралық конкурсы Қырғызстанның Сарой қаласында өткен. Өткен жылы Нұрби би тобы бірінші орынды иеленген еді. Әрине, ол кездегі топ құрамының жастары да басқа болатын. Ал биылғы балғындардың жетістіктері де осымен тоқталып қалмақ емес. Соның дәлелі ретінде перронда өз ұрандарын да айтып, тіпті билеп те берді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Азаматтардың сот жүйесіне деген сенімі көп жағдайда сот төрағаларының кәсіби біліктілігіне тәуелді. Осыған орай сот жүйесінің әлсіз тұсы мамандардың аталмыш сала бойынша тәжірибесі мен кәсіби шеберлігінің аз болуы. Елбасының атап көрсетуі бойынша сот төрағалары қоғамның сын пікірінен алшақ, жабық ғимараттарда отыруға міндетті емес. Ашықтық ол соттар қатарының жемқорлықтың алдын алу емі деген болатын. Елбасының ұлт жоспары бағдарламасында сот төрағалығына кандидаттың кем дегенде осы сала бойынша 5 жыл еңбек өтілінің болуы талап етіледі. Ал кәсіптілікті тексеру деңгейін анықтау үшін арнайы тестілеу жүйесі енгізілген. Сот жүйесінде жұмыс істеу үшін кандидаттар алдын ала бір жыл бойы шәкіртақы ала отырып тәжірибеден өтеді. Ал одан кейін тағы да бір жыл мерзіміндегі сынақ кезеңінен өтеді. Бұл уақытша жаңа судьялар сот төрағаларының міндетін атқарушы лауазымына ие болады. Және соған сәйкес күрделемес істерді де қарай алады. Ал сынақ мерзімі өткеннен кейін аталмыш судьяның кандидатурасы бірнеше деңгейлік тексерістен өткеннен кейін барып, елбасына жолданған ұсынысқа қол қойғаннан кейін ғана сот қызметін атқара алады. Ал жас шектеліміне де қойылатын талаптар бар. Бұрын жоғары заңдық білімі бар азаматтар сот жүйесінде 25 жастан бастап қызмет атқара бастаса, бүгінде ол жас 30-ға дейін көтеріліп отыр. Себебі істің аққарасын ажырату үшін ең бірінші кезекте тәжірибе керек, дейді мамандар. Сонымен қатар біз жаңа енгізулерді де мақұлдаймыз. Сондай ақ сот төрағалығына 5 жыл еңбек өтілі бар, әрі заң саласы бойынша жоғары білімі бар адамдар қызмет ете алады. Жаңа ереже енгізілгенге дейін сот төрағалығына құқық қорғау органдарының қызметкерлері, заңгер кеңесшілер, бір сөзбен айтқанда сот тыңдалымдарына еш қатыспаған адамдар да тағайындала беретін. Енді жаңа ережелер жиынтығы бұл келеңсіздіктердің барлығының алдын алады. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.